Жезқазған халқы сапасы су ішіп отыр. Себебі қалаға ашық жатқан кеңгір қоймасының суы сүзіліп беріледі. Өңірді дамытудың кешенді жоспар аясында Мысты шаһардың іргесіндегі бұрынғы жерасты су көздерінен тартылған құбырды жаңарту басталған еді. Алайда қаражат тапшылығынан жұмыс аяқталмай тұр. Әбден тозығы жеткен құбырлар қатты қысымға шыдамайды. Сондықтан бұлақтан шыққан тіршілік нәрін кеңгір суына аз көлемде ғана қосуға мүмкіндік бар. Жезқазған қаласының халқы жылына 30 миллион текше метр ауызсу тұтынады. Алайда сол судың сапасы сын көтермейді дейді тұрғындар. Себебі тіршілік нәрінің басым дені жылдағы қар суынан жиналатын мына кеңгір қоймасынан беріледі. Қала тұрғыны Қамажай Балмағанбетованың отбасы краннан аққан суды мүлдем ішпейді. Түсі сарғыш, дәмі темір татитындықтан тек шаруашылыққа ғана пайдаланады. Ал ауыз суды дүкеннен сатып алуға мәжбүр. Кранның суын біз ішпейміз негізінде. Біз сатып алып су ішеміз өзі, күнделік заказ беріп, бірақ сол судың екеуін салыстырғанда көрініп тұр, мынау тазалау екен. Осыдан 3 жыл бұрын өңірді дамытудың кешенді жоспары аясында қала сыртындағы Үйтас, Айдос жерасты су көздерінен тартылған ескі құбырды жаңалау басталған еді. Сөйтіп бұлақ суын кеңгір қоймасына қосу арқылы тіршілік нәрінің сапасын жақсарту көзделді. Алайда қаражаттың тапшылығынан құбырдың тек 17 шақырымы ауыстырылды. Қалған 43 шақырымы қашан жаңаланатыны белгісіз. Қазір қалаға ауыз судың 60% кеңгір қоймасынан келеді. Кәсіпорын маңында орналасқан тоған суы гидроцехта тазартылады. Алайда сонау 60-шы жылдары салынған бұл мекеменің құрылғылары әбден ескіріп тозығы жеткен. Бұған дейін кешенді жоспардың 3 жылдығына енгізілген жаңғырту жұмыстары тағы сол қаражаттың жоқтығынан жүргізілмей қалған. Жоба бойынша біз келесі жылға ақшасын қарастырып отырмыз, жаңа зданиясын реконструкциялау, содан кейін одан кейін ары қарай жаңа мембранды технология деген бар, сол бойынша жаңа судың сапасын тазартуға өтінімі министерствоға берілді, сол жұмыстарды біз ары қарай жалғастырамыз. Бұл түйінді түйткілді жезқазғандықтар айта-айта әбден жалыққан. Қаладағы 91 мыңнан астам тұрғынның мейірі қанып таза су ішетін күні алыс па жақын ба, әзірге нақты жауап болмай тұр. Руслан Нұрлонұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.